Әр 6 сағат сайын бір бала жоғалады. Бұл біздің елдегі статистика. Әр 6 сағатта бір бала ұрланса, бір тәулікте 4, ал жылына 1000-ға жуық балақай жоғалады екен. Құрғақ естілгенмен мынау сандардың артында таудай қайғы, 10 мыңдаған адамның көлдей көз жасы жатыр. Статистиканы әрі қарай жалғайық. Жоғалған 3 баланың біреуі мәңгілікке табылмайды екен. Ал ең ауыры табылған балалардың тең жартысын ата-анасы жансыз күйінде құшақтайтыны. Нұрбек Бекбау балалардың тылсым жоғалысы туралы. Осы 9 айдың ішінде 419 кабинетке толмаған балалар жоғалған. Жоғалып кететін балалардың саны неге мұншама көп? Қайсыбір ата-ана бұған қағазбастылық себеп дейді. Арызыңды қолыңа алып жетіп барсаң полицейлер бірден іздеу шарасына кіріспейді. Ересектеу болса қыдырып-қыдырып қайтып келеді, күте тұрыңыз деп шығарып салады. Ал ата-анасы әне келеді, міне келеді деп күтіп отырғанда алтын уақыт босқа рәсуа болады. Осылай баланы табу мүмкіндігі азая береді дейді жұрт. Кәмелетке толмаған балалардың жоғалуына бірден бір себеп ата-анасымен ұрсып қалуы. Бұл өтпелі кезең болғандықтан өзінің тұлға екенін дәлелдеу үшін көп жас үйден кетіп қалады. Таңертең кетіп кешке келді дегенді көп естиміз. Заң бойынша 14-тен асқан баланы іздеу 3 күннен соң жүргізіледі. Көбіне жасы 10-ға толмаған бүлдіршіндер жоғалады. Бұлар үйден қашып былай тұрсын өзін зорға алып жүреді емес пе? Бәлкім оларды ұрлайтын болар. Ұрлап кету деген ол факті бар. Мысалы осы биылдың өзінде осы 9 айдың ішінде 14 жаңағындай кәмелетке толмаған балаларды кішкентайынан үлкенге дейін ұрлап кеткен фактісі бар. Сонда ұрлағанда ақша талап етеді ма? Сол үшін сол мақсатта ма? Ол да бар. Әке-шешесінен көп көлемде ақша талап ету үшін баланы ұрлайтындар әлі де бар. Баланы ұрлайтын тағы бір топ бар. Оларға керегі ақша емес. Олар бүлдіршінге бүлдіргоймен қарайды. Олар педофилдер. Кішкентай балақайлар осындай арамзалардың қолына қалай тапты болар? Олар қалай ұрлады дейді? Көбінде баласын жоғалтқан ата-аналар кішкентайды 15 минут қаулаға қалдырып кетуі. Келсем жоқ деген де жиі айтады. Ал біз 15 минут былай тұрсын 1 минут ішінде баланы ұрлауға болатынын көзбен көрдік. Балаңызға қаншалықты сенімдісіз деп аталады біздің бұл эксперимент. Сонымен басталды. Мынау жас келіншек құрбыма кіріп шығамын деген сылтаумен баланы ойын алаңына қалдырып кетеді. Кетіп бара жатып 5 минутта келемін, ешқайда кетпе, біреу шақырса барма деп ескертеді. Анасы анадайға кеткенде біздің арнай дайындаған адамымыз балаға қарай жақындайды. Баламен мынау кісінің арасында өрбіген диалог маңызды емес, маңыздысы экранның шетіндегі мынау секундомер. Қараңыз, кетті. 1, 2, 3, 6 секунд. Али бөтен кісінің сөздеріне елітіп соңынан ілесті. 15 секунд бұлар үй ауласынан әне-міне шыққалы тұр. Экспериментіміздің жоспары бойынша баласын бірнеше минутқа тастап кеткен келіншек жасырын түрде барлығын түсіріп жатқан мынау түсірілім тобына келеді. Бізбен бірге ол тікелей эфир режимінде ұлын сыртынан бақылап отыр. Көріп тұрсыз ба, қанша 15 секундта балаңызды алып кетіп бара жатыр. Біздің бұл экспериментіміз бар жоғы 3 минутқа созылды. Осы аралықтың ішінде біздің актерымыз 10 баланы өзімен ертіп көлігіне алып барды. Төбе шашын тұрады. Баланы жоғалтпаудың негізгі бір амалы ол көзден таса қылмау, яғни назардан тыс қалдырмау қажет. Айтпақшы, секундомерге қарауды тоқтатыңыз енді. Балаңызға қараңызшы, қайда жүр ол? Сен қайда кетіп барасың? Нұрбек Бекбау, ол сұрақ.